Армысыздар, бұл таңдаулы тарих жобасы. Бүгін қазақ прозасының тарихы алғашқы шығармалар туралы айтамыз. Ел тарихындағы елеулі оқиғалар, бетбұрыс кезеңдер мен тұлғалар, қоғамды өзгерткен жаңалықтар. Онсыз бүгінгі өмірді елестету де, түсіну де қиын. Әдебиет қоғамның айнасы деген сөз бар. Қазақтың аса бай мұрасы фольклоры мен жазба әдебиетінде тұтас дәуірлердің бейнесі жазылып бүгінге жетті. Әлбетте 20 минуттық шығарылымға бәрін сыйғызу мүмкін емес. Дегенмен шағындап шолып шығайық. Қазақ прозасының басында кімдер тұр? Аталған жанрдағы алғашқы туындылар қандай? Әдебиет зерттеушілері прозалық шығармаларды ерте замандарға апарып тірейді. Ол заңды да сонау көне заманда тасқа басылған жырлар, есте жоқ ескі замандардағы дастандар, ежелгі дәуір ғалымдарының еңбектері бәрінің бастауында тұр. Одан кейінгі Абай жазған өлең жырлар, ғақлия сөздері, Ыбырай Алтынсариннің оқулығындағы әңгімелер, Шоқанның жазбалары біздің жазба әдебиетіміздің негізін қалады. Прозадағы күрделі кең ауқымдағы шығарма роман. Ахмет Байтұрсынұлы романға ұлы әңгіме деп анықтама береді. Ал енді қазақтың алғашқы романы қайсы деген нақты сауалға келсек, ол Міржақып Дулатұлының Бақытсыз Жамал романы. Ғали әуелді ноғайша киініп жүретін, һәм Жамалды да ноғайша киіндіріп, шәлі бір көндірген соң жолда көрген кісілер шүбәсіз ноғай деп біліп, бұлардан қауіптенбей көңілдері шаттанып, оңашада ойындағы сөздерін сөйлесті. Ғали сұрады: «Егер жаман айтпай жақсы жоқ, өстіп жүргенде қолға түсіп, сені менен айырып әкетсе қайтер едің, көніп кетермедің» деді. «Құдай сақтасын, не айтасың? Жаным, сенің жолыңда құрбан. Сенен тір айырылғаннан өлім маған көп артық». Бертінге дейін Қазақ Совет әдебиеті алғашқы қазақ романы Спандияр Көбеевтің «Қалың мал» роман деп келді. Кейіннен жарық көрген жылдарына орай барлығы ретін тапты. Әдебиеттанушы ғалым Жұмағали Ысмағұлов «Бақытсыз Жамал» романы 1910 жылы Қазан қаласындағы Каримовтар баспасынан басылып шыққан жазады. Академик Серік Қирабаев «Қалың мал» жазылған мезгілі жағынан қазақтың жазба әдебиеті тарихындағы алғашқы романдарының бірі болып саналады. Оның алдында 1910 жылы басылған Міржақып Дулатовтың «Бақытсыз Жамалы» ғана бар. Спандияр Көбеевтің «Қалың мал» романы 1913 жылы Қазан қаласында ағайынды Каримовтардың баспаханасында басылып шықты дейді. «Бақытсыз Жамал» романынан кейін 1912 жылы Тайыр Жомартбаевтың «Қыз көрелік», 1913 жылы Спандияр Көбеевтің «Қалың мал», 1914 жылы Сұлтан Махмұт Торайғыровтың «Қамар сұлу», Мұхаммед Сәлім Кәшімовтің «Мұңлы Мария» романдары жарыққа шықты. «Қыз көрелік» романы Семейдегі Ярдан баспасында басылды. Тарих ғылымдарының докторы Марат Әпсеметов романдағы бас кейіпкер Ғайни Камал, Ғайни Жамал Баймұратқызы Досымбекова деген пікірді айтады. Яғни Міржақып Дулатовтың жары Ғайни Жамал туралы. Сұлтан Махмұт ақынның «Қамар сұлу» романы жартылай әңгіме, жартылай қара сөзбен жазылған. Қамар мен Ахметтің арасындағы махаббат трагедиясы, әйел тағдыры шығармаға арқау болады. Ахмет, Ахмет, сен досында медің. Тез кет, тез кет, мұналар сені өлтіреді. Ахмет, Ахмет. Айта кетейік, 1914 жылы атақты Есенқұл Маманов
роман бәйгесін жариялап, үздік қазақ романына 2000 сом ақша тігеді. Осы байқауда Қамар сұлу мен Қыз көрелік романдары жүлдеге ие болған. Бұл оқиға туралы кезінде Қазақ газеті мен Айқап журналы жазғанын көзі қарақты жұрт білсе керек. 1926 жылы Жүсіпбек Аймауытовтың «Қарт қожа» романы жарық көрді. Аталған шығарма туралы алаш көсемі Әлихан Бөкейхан бұл қазақтың европалық үлгідегі тұңғыш роман деп бағасын береді. Келесі 1927 жылы Жүсіпбек Аймауытовтың әйгілі «Ақбілек» романы жазылады. Шығармада қазақ даласындағы ақ пен қызыл қырғыны, оқыған жастардың ниет пиғылдары кеңінен көрініс табады. Жүсіпбек танушы, жазушы Нұржан Қуантайұлы бұл роман Қазақстанға Голощекиннің келген уақытында жазылды. Жазушы Ақбілек романында большевиктердің ішінде де пиғылы бөлек адамдар барын советтік саясаттың келеңсіз істерін қазаққа көп жақсылық әкелмегенін ашық жасады. Яғни бұл кезде Аймауытовтың совет үкіметінен көңілі қала бастаған сәті деген пікірді айтады. Советтік биліктің келуі, қоғамдағы өзгерістер айна қатесіз жазушы Бейімбет Майлиннің шығармаларында да суреттелді. Раушан коммунист шығармасында сол кездегі қазақ қоғамының бет бейнесі боямасыз айқын көрінді. Бәкеңді қара, мұжырайып қатынын ат қошы бопты ғой. Ибай ау, енді қайтсын байқұс, қатын алынай болғансың. Есіңе мәз боп тұрсыңдар, ей өңшең қар. Ей, не бетіңнен келе жатырсың, не қарап еді ұяттан беткен. Жаман ұрын бастап еркек құрып қалған ба бұл маңда? Қатын басқарған ел көріппін. Көрмесіңдер, көріңдер. Енді қатынға ие болу оңай емес қой, ей. Айқана патшығар ау, білдей еркекті жалп еткізгенде сен содан ардақтың деймісің. Кейнам да ми болса не қыл дейсің басында. Тұра тұршы Раушан, қалай ғана бардың, қалай ғана ұятың жетті, ел бетіне қалай ғана қарайсың, соны неге ойламайсың? Шаршамаңыз жеңге. О, жүзі қара қара бер. Өкімет сайлады. Не дейді? Ойбай, өкімет сайлапты мұны. Өкімет. Қазақ ауылдарын күштеп халқозға біріктіру, жекенің малын ортақ меншікке алу саясаты Бейімбет Майлиннің бірнеше әңгімесіне арқау болды. Граждан жолдастар! Бірінші сүт мәселесі. Мен кедей кепшіктің аузын ақтан айырғам жоқ. Ал коллектив кірмейін деген жекешілдерге сүттігі қара суда татырмайын. Керек болса коллективке кірсін. Енді сиыр мәселесі. Осы қалқоз қаралғанда 54 ат бар еді. Қазір 8 ат қалды. Қалғаны қайда? Қанды жырымдап кетті. Балтырғы егінді осылай болды. Ит құсқа жем болды. Кім көрінгенің қолында кетті. Хватит! Нәшәлік ақырам мен боламын. Тоқ, неге болмайды? Жолдастар, жолдастар, сабыр етіңіздерші. Сабыр етіңіздер. Істі бітірейік. Жеке шаруа елден кетіп марғаласпайды. Сабыр етіңіздерші. Сабыр етіңіздер. Ол да коллективтің ертеңгі мүшесі. Совет үкіметі мен большевиктердің негізгі саясатта сол жеке шаруаны коллективке тарту. 1934 жылы өткен Қазақстан жазушыларының бірінші съезінде кеңестік идеологияға баса көңіл бөлу керектігі айтылды. Социалистік құрылыстың басында тұрғандарды жырлау қажеттігі де айрықша назар аударылды. Жеңсек те бірге, өлсек те бірге боламыз. Соғыстың аты соғыс. Бұл жай ғана соғыс емес, Амантай. Революция. Соғысты келісіммен бітіруге болады. Революция оған көнбейді. Не жеңіс, не өлім. Жоқ, Амантай. Бүкіл еліміз от боп өртеніп жатқанда, біз қол қусырып қарап отыра алмаймыз. Дұрыс айтасың, Асқар. Қарап отырып қақпанға түскеніміз келіспес. Байтал шауып бәйге алмас деген. Басына күн туса, ендік жерде әйелді қарап отыра алмайды. Отағыз дұрыс айтады. Әуел түсінсеңізші, сіз қолбасшысыз ғой. Батыл қимылдау керек. Батыл деймісің? Солай деңдер. Бәрің батылда мен екем ғой, су жүрек.
Ұлттық әдебиеттің негізін салған қаламгерлер репрессия құрбанына айналды. Қуғынға ұшырады. Саяси қуғын-сүргін қазақ әдебиеті мен тілінің дамуына өз зиянын тигізді. Мұхтар Әуезовтің Абай жолы роман эпопеясы қазақ әдебиеті тарихына қосылған үздік туынды болып енді. Абай жолы ұлт әдебиетінде ғана емес, әлемдік әдебиетте лайықты бағасын алды. Ол туралы Луи Арагон 20-шы ғасырдағы ең үздік шығармалардың бірі десе, Николай Тихонов бұл тамаша эпопея бізге тұтас бір әлемді сыйға тартты деп жазды. Ал Мұхтар Әуезовтің шәкірті Шыңғыс Айтматовтың кезінде орыс әдебиетінің дамуына, өркендеуіне Пушкин қалай әсер етсе, күллі Орталық Азия әдебиетінің дамуына да Мұхтар Әуезовтің әсері сондай деп бағалағаны белгілі. 1960 жылдары әдебиетке жаңа буын, жаңа леп келді. Қазақ прозасына жаңалық еніп, еркіндікке құлаш ұрған туындылар жазыла бастады. Мәселен, жазушы Ильяс Есенберлиннің Көшпенділер трилогиясы оқырман тарапынан үлкен қызығушылық тудырып әдебиетке дүмпу әкелді. Жастар ұйымының сол кездегі басшысы Қадыр Мырзалиев ағасы өз орнына Әбішті қояды. Студенттер жас маманнан Мұхтар Әуезовтен дәріс алуды өтінген екен. Сонда ұлы жазушының айтқан сөзі апайымыздың есінде мәңгі сақталыпты. Көрнекті жазушы Әбіш Кекілбайұлы аталмыш буын туралы бір сұхбатында олар ұлттық әдебиетіміздің ресми идеология тарс шауып, тас бекітіп, тастаған шойын есігін қатты серпіп, шалқайта ашып, алшаңдай аттаған 60-шы жылдардағы албыртта асқақ рухани ізденістердің ізашарлар еді деп баға берген екен. Расында да Мұхтар Мағауин, Шерхан Мұртаза, Әкім Тарази, Сайын Мұратбеков, Әбіш Кекілбаев, Қабдеш Жұмаділов, Төлен Әбдіков және басқа да қаламгерлер проза жанрының өрістеуіне үлес қосты. Оқырманын тапқан шығармалар киноға арқау болды. Бойыңда бір қасиет бар сияқты. Ақын боласың. Рас айтам, еркі бала, көңілің нәзік, сезім талсың. Әншісіңдер ғой өздерің. Мұны қайдан үйреніп жүрсің? Даладан, таудан, қурайдан. Қашан ескірер екен? Мен сенен шын сұрап тұрсам, ал сен қайдағы жоқтың айтып лағасың. Мен де шын айтып тұрмын. Даланың ән салғанын естімеген екенсің. Ерке бала ылғи естиді. Мұна қай еркен бе? Сен оның өлеңдерін оқып көрсең ғой. Қойш. Әй, данышпан ақыным, бар, қойды қайтар. Бар, бар. Әдебиет советтік идеология шеңберінен шығып, жалпы адамзаттық тақырыптар қозғалды. Жарық дүниеге келгенде көрген шалғысым-ау. Бұл не қылғаным шарығым-ау, бәрі қолынан келгенде қиянат қылмау қолынан келмегеніме. Құдайдан көрген сәбір тірліктің саңы шығар. Адамнан көрген зәбір қиын жарығым-ау. Хайуанның да обалы жібермейді деп жүреді, адамның обалы қайтып жүрерсін. Сөз өнерінің өзіндік бір арнасы бар, бір саласы балалар әдебиеті де осы кезеңде қарыштап дамыды. Әсіресе прозада жазушы Бердібек Соқпақбаевтың қаламынан қызықты да тартымды туындылар дүниеге келді. Қожатай, құлғыңдар мен, сен бүгін мектепке бармайдың бедің жаным ау. Мәссаға неге ертерек оятып жібермедің бірінші сабақ Рахманов ағайдікі? Рахманов, Рахманов, Рахманов кім сонша? Құдайыма жоғалды Мұхаммед пайғамбар ма? О нес қайдағы бір Рахманов, Рахманов деп шыға келді. Алға сақта. Шығармайтын жоқ мұны. Жей қой. Іш, айран ұттап жібер. Қайда кеттің? Түкшіпедің ғой. Қоша, қоша тай, бас кейміңдегей.
Kojatay, bas kiyimingdi giydeyimin. Быйыл қазақ балалар әдебиетінің классигі Бердібек Соқпақбаевтың туғанына 100 жыл толған мерейтойы ЮНЕСКО көлемінде аталып өтіп жатыр. Оқырманның өзіндік стиль, астарлы ойымен таңғалдыра алған жазушының бірі Оралхан Бөкей болды. Ол Мұзтау, Өлара, Сайтан көпір, Қарғызы, Жетім бота, Құм мінезі және басқа да шығармаларында реалистік, романтикалық, мифтік желіні ұштастыра суреттеді. Сексенші жылдары қазақ әдебиетіне Тынымбай Нұрмағанбетов, Мархабат Байғұт, Смағұл Елубай, Несіпбек Дәутайлы, Жұмабай Шаштайлы, Серік Асылбекұлы, Дидахмет Әшінханұлы, Нұрдәулет Ақыш, Әлібек Асқаров, Тұрсыбек Сәукетай және басқа да қаламгерлер келді. Олар өз туындылары арқылы прозаның деңгейін биіктете түсті. Постмодернистік сипаттағы Қыпшақ аруы, Жармақ және Парасат майданы шығармалары да қазақ әдебиетінен өз орнын тапты. Тәуелсіздік алғаннан кейін қазақ әдебиеті жаңа бағытқа бет бұрды. Оқырман қызыға оқитын проза, тарихи шығармалар жазыла бастады. Мұндай серпіліс ұлттық әдебиетті жаңа белеске шығарып, халық санасына серпіліс жасады. 2023 жылы Түркістанда өткен ұлттық құрылтайда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев мектеп кітапханаларын көркем әдебиетпен толтыру туралы бастама көтерді. Идеология жұмысындағы басты бағыттың бірі кітап басып шығару ісі. Қазақстан нарығында шетел өнімдері басым екені жасырын емес. Әдеби кітаптардың 90%-ға жуығы сырттан келеді. Бұл үрдістің салдары қандай болатыны айтпаса да түсінікті. Ұлттық мүддеге сай келетін кітаптарды көптеп басып шығару өте маңызды. Смартфон баланың қолындағы кітаптың орнын баспауы қажет. Қазір еліміздегі мектеп кітапханаларында 130 миллионнан астам кітап бар. Бірақ ондағы көркем әдебиеттің үлесі мардымсыз. Шын мәнінде кітап оқитын ел зиялы ұлтқа айналады. Біз жас ұрпақтың кітапқа құштарлығын оятуымыз керек. Бұл қиын мәселе екенін түсінемін. Әсіресе олардың бар назары әлеуметтік желіде болған кезде тіпті қиын. Бірақ бұл мәселемен шұғылдану керек. Басқа жол жоқ. Сондықтан балалар кітапханасы атты жаңа бағдарламаны қолға алуды тапсырамын. Қазақ әдебиетінің түрлі кезеңдерін және жанрларын қамтитын арнайы тізім жасалуға тиіс. Сол тізімдегі кітаптар барлық балаға қол жетімді болу керек. Соңғы жылдары мемлекет тарапынан әдебиетке көңіл бөлініп жатыр. Президент бастамасымен Қазақстанның халық жазушысы атағы қайтарылып былтыр 5 адамға берілді. Әртүрлі әдеби сыйлықтар көбейді. Мысалы, Айбоз әдеби сыйлығының жеңімпазына 5 миллион теңге беріледі. Кәсіпкерлер атынан да әдебиетке қамқорлық жасалуда. 2022 жылы басталған меценант әдеби сыйлығы соның дәлелі. Көрнекті жазушы Әбіш Кекілбайұлы қай кездің әдебиеті де бір тегіс емес, ала құла. Қаламгерлерінің таланты, шығармаларының көркемдік деңгейі бір деңгейде тұрған әдебиет әлемде ешбір елде, ешбір заманда кездескен емес. Оның жақсысы да, жаманы да болады деген пікір айтқан екен. Мінекей достар, бүгінгі шағын шолуымызда ұлттық прозада өзіндік орны бар шығармалардың бір парасын айтып үлгердік. Әрине, сүт пісірім уақытта қазақ әдебиетінің жауһарларын тұтас қамту мүмкін емес екені анық. Сіздермен бірге прозадағы алғашқы қадамдар, ұлт әдебиетін қалыптастырған тұлғалар туралы білдік. Қазақстан қоғамын өзгерткен жаңалықтарды еске түсірдік. Қазақстан тарихы порталының таңдаулы тарих жобасының алдағы шығарылымында да айтарымыз көп. Қызықты әрі мазмұнды мәліметтерді қарай жүріңіздер.
Себебі өткенді білмей, болашақты бағамдау да оңайға түспесі белгілі. Арнамызға жазылып, төмендегі қоңырауды басып қойыңыз. Келесі шығарылымда кездескенше.